Сәлем достар! Рухани сторителлинг каналына қош келдіңіздер. Бөдененің неден пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Бөдене әу баста адам еді. Жүрек көзі ашылған бір ұлық ұстаздың шәкірті болатын. Ұстазды оны көшеде аш-жалаңаш қайыр сұрап жүрген жерінен тауып алыпты. Үсті-басы алба-жұлба кір қожалақ екен. Жыртық киімін битпен бірге басып қапты. Өзі тырайып, қол-аяғы сидейіп, көздері шүңірейіп кеткен. Бет-аузы жарадан көрінбеді. Ұстаздың балаға жаны ашып ертіп алды. Оны өз баласындай тәрбиеледі. Барлық жиған білгенін үйретті. Неше түрлі өнер мен ғылымға, ғалымның ғажайып сырына баулыды. Баланың азан шақырып қойған аты Бөдене екен. Ол ғағылез әрі алғыр болыпты. 7 түрлі ілімді 7 жылда меңгеріп ғалым атанды. Бірақ білімі нәпсісін семіртіп, менмендігін өсірді. Тіпті өзінің ұстазын да менсінбей, оның сөзін жүре тыңдайтын болды. Жұртты әдемі сөзбен арбап, уағыздың түр-түрін айтты. Ілімін ақылға сатып, білгенін саудалады. Абыройын аспандап, өзін тарихаттың пірімін, әулиенің бірімін деп жариялады. Бірақ жұрттың махаббатына бөлене алмады. Халық оның ұстазын құрметтейтін. Баласына азан шақыртып, аруаққа Құран оқытқысы келгендер ұстазды шақыртатын. Бұл Бөденеге ұнамады. Бір кесеге сиқыр суын оқып, ұстазының үйіне барды. Суды ұстазының үстіне шашып, оны құсқа айналдырып жіберуді ойлады. Ұстазы оның бұл пиғылынан хабарсыз еді. Шәкіртінен әлі де болса үмітін үзбейтін. Алыстан оның келе жатқан сұлбасын көріп алдынан шықты. Бөдене ішінен бір дұға оқып, кесені шашуға ыңғайлана бергенде, бір тасқа сүрініп, екпетінен құлады. Кеседегі суы бетіне шашылды. Сол заматта өзі құсқа айналып кетті. Ұстазы сонда барып шәкіртінің залым ниетін ұқты. Біреуге ор қазба, өзің түсесің деген осы. Мен сені жақсы шәкірт болсын деп өсіріп едім. Сөзімді жүре тыңдасаң да, үмітімді үзбеп едім. Бірақ не тапсаң да, ниетінен таптың, деп басын шайқай беріпті. Құс пыр етіп ұшып кетті. Осыдан бастап жұрт ол құсты көрсе Бөдене деп атапты. Бөдене кейде қырларға, кейде тауға, кейде шөлге ұшып, жанын қоярға жер таппайды екен. Халық мұны да ұстазының наласынан деп ұғыпты. Бөдененің жұмыртқасы 1001 дертке ем екен. Мұның себебі ұстазынан алған саф ілімнің шарапатынан деседі. Ал жұмыртқа қабығындағы дақтар сол ілімді теріс ниетке пайдаланғанын әйгілейтін белгі екен. Әрі қарай Бөдене туралы қызықты мәліметтер. Бөдене құстар ішінде қырғауылдар тобына жататын шағын құс. Оның денесінің ұзындығы 16-20 сантиметр, салмағы 80-150 грамм арасында. Бөденені қолға ұстамас бұрын ең алдымен оны қандай мақсат үшін өсіретіндігіңізді біліп алғаныңыз жөн. Егер сіз оны жоғары сапалы және диеталық бөдене етін өндіруді мақсат ететін болсаңыз, онда сізге бірінші кезекте назарды бөдененің калифорниялық тұқымына аударуға тура келеді. Ал егер бөденені жұмыртқасы үшін өсіруді көздесеңіз, онда бұл іске жапон бөденесінен артығы жоқ. Үй шаруашылығында өсірілетін жапон бөденесін өсіп жетілуіне 50-60 күн өткеннен кейін-ақ жұмыртқа бере бастайды. Яғни оны өсіру арқылы тез арада жұмыртқаға кенелетін боласыз. Мәселен, егер салыстыру үшін айтатын болсақ, тауық әдетте 180-210 күннен кейін барып жұмыртқа береді. Екіншіден, жапон бөденесі бір жылдың ішінде 300-ге жуық жұмыртқа береді. Дәмді де адам денсаулығы үшін пайдалы болып келетін бұл жұмыртқаның салмағы 10-14 граммды құрайды. Сіз білесіз бе, Жапонияда әрбір бала күніне 2 бөдене жұмыртқасын жейді. Ал тарихқа көз жүгіртсек, Шыңғысхан ханның өзі жаралы жауынгерлеріне жұдырықтай ғана бөдененің жұмыртқасын ішкізіп аяққа тұрғызған екен. Өйткені бөдененің еті де жұмыртқасы да 1000 түрлі дертке дауа. Адамның ойлау қабілетін арттырып, ағзаны түрлі жұқпалы аурулардан қорғайды. Ал дәмі тіл үйіреді, әрі тойымды. Дәлірек айтсақ, кәдімгі тауық жұмыртқасына қарағанда 1 грамм бөдене жұмыртқасы құрамында А және Д дәрумендері 2 есе көп екен.
Мамандар будене жұмыртқасын әсіресе балаларға, қарттарға, аяғы ауыр және емізулі баласы бар әйелдерге, сырқат және әлсіз жандарға жиі тұтынуға кеңес береді. Себебі бұл өнімнің адамның иммунитетін көтеріп, сергітетін қуаты мол. Нақтыласақ, будене жұмыртқасы мынадай ауруларға таптырмас ем. Бас ауруына, демікпе мен туберкулез, қан қысымының көтеріліп және түсіп кетуін реттейді. Бүйрек, өкпе, асқазан, ішек ауруларын, асқазан жарасын жазады. Фосфор, калий, темірдің әсерінен есте сақтау қабілеті жақсарады. Анемияға, сәуле ауруларына, бөртпе мен диатезден құтқарады. Салқын тию мен тұмауға, бұлшықет пен сүйектерді қатайтады. Баланың есте сақтау қабілетін арттырады. Диета кезінде арықтауға, ағзаның қалыпты жұмыс істеуіне көмектеседі. Адамдарды жақсартатын қасиетке ие. Сонымен қатар жұмыртқаның аршылған қабыршағын тастамай жуып, газ немесе пеште сәл кептіріп, кофе ұнтақтауыштан өткізуге болатындығын қолданғандар айтуда. Олар дайындалған ұнтақты ірімшік, айран, тамаққа болмаса суға бір шай қасықтан қосып ішуге кеңес береді. Өйткені оның құрамында 90% кальций мен 27 микроэлементтер бар. Ал зерттеулерге сүйенсек, дәріханаларда сатылатын кальцийлерге қарағанда будене жұмыртқасы қабығындағы кальций адам ағзасына өте сіңімді. Бұдан басқа ол ағзаға аса қажет мыс, фтор, күкірт, кремний, мырышқа бай. Сондықтан ұсақталған жұмыртқа қабығын балалар мен жүкті әйелдерге ұсынған абзал. Ағзадағы кальцийді молайтып, сүйектерді қатаюына игі ықпалын тигізеді. Тістердің маржандай тізіліп, бүлінбеуіне де әсер етеді. Ал жұмыртқа құрамындағы лецитин заты қандағы холестеринді төмендетеді. Егер тәулігіне будененің 4-5 жұмыртқасын тұрақты тұтынса, ер адамның беліндегі қуаты артады. Бірақ та жүрек дертінің атеросклероз түрімен ауыратындар мен оның алдын алушылар будене жұмыртқасын аз мөлшерде қолданғаны абзал. Экологиясы нашар аймақтың тұрғындары үшін будененің жұмыртқасы өте пайдалы екен. Кезінде ақш Жапонияға атом бомбасын тастап, үлкен экологиялық апат ұшыратқаннан кейін жапондықтар будененің адам бойындағы радиацияны ыдырататынын біліп, міндетті тамақ рационына енгізген. Сол кезде әрбір жапон баласы таңертең міндетті түрде будене жұмыртқасын шикідей ішетін болған. Осының арқасында жапон халқы денсаулығын түзеп, ойлау қабілетін дамытты. Бүгінде жоғары деңгейде дамыған мемлекеттің көшін бастап келеді. Будене жапон халқын құтқарып қалды десек те болады. Жапондықтар будене жұмыртқасын тұрақты тұтынған науқастың қатерлі ісіктің өзінен тәуір болғанын дәлелдеген көрінеді. Қазіргі уақытта Жапонияда будене шаруашылықтары жақсы дамыған. Бұл елде жылына 19 миллиардқа жуық будене жұмыртқасы өндіріледі. Керек десеңіз, буденені зерттейтін орталықтар, институттар құрылған. Сонымен қатар бүгінде Қытай, Үндістан, Германия және басқада елдер будене ісін жандандыруға қатты көңіл бөлінген. Тоқетері будене еті мен жұмыртқасы сырқат адамның жазылуына, дені сау адам үшін аурудың алдын алуға көмектеседі. Таза әрі табиғи азықты күнделікті қолдансақ, көп шығынсыз түрлі дертке қарсы тұра алатындай денсаулығымызды нығайтуға болады. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.